Жоқ, қазір бар ғой, енді той жасаудың өзі құны да қатты қымбат қой, 6-10 миллионға дейін барады. Жақсы той негізінде мен еңліктің сөзіне бір жағынан қосылғым келеді. Ертең алып ал, ана тойды жасауын жасап ап, өздері квартирада тұрып, шынымен де қиналғысы келіп тұрған жоқ та, сол үшін мен қолдайым бір жағынан еңлікті. Жоқ, баян, сен бір ғой айтасың, неге міндетті түрде съемный квартирада тұру керек олар? Почему нельзя просто жақсыға жорып, то, что тойдан кейін барлығы жақсы болып кетеді? Обязательно съемный квартира, несие, ипотека. Қазіргі заманға байланысты айтып атырмын, қалада тұратындар көбісі бөлек шығамыз қазір. Бәрі сондай ғой, көбісі ана әйелдері жүр деп ана балаларын алып алады да күйеуін кеттік кеттік деп. Жоқ, енді айтасыңшы, 6 миллион 10 миллион деп отырсыңдар ғой, кредит деп отырсыңдар. Кредит ешкімге бермейді, конкретно айтайын. Неге? Мына жерде отырған еркектердің бәріне бермейді сразу. Білмейміз ғой, черный списогі бар, бірдеңесі бар, в общем. Жоқ, егер сіздердің ханым қарыздарыңыз болса, 6 миллион кредит берген естіген емеспін, оны әңгімесі ғой ол. Біреуге бірдеңе беру керексің, ол әңгімесі көп, былай ғой, в общем. Сіз кредит алғансыз ба? Кредит алмай, алдық қой, төлеп тастадық қой бәрін. Не үшін алып едіңіз? Үй аласың ғой. Дұрыс төледіңіз бе? Әлде дұрыс төлемей қарызды өтеп кеттіңіз бе? Кешіктіру болған емес, кредиттен құтылдық, әйтеуір шүкір. 19 жастан бастап алдық қой, яна хан. Оның алмаймын деп айтпау керек екен да бұл бәленше. Бұл алмаймын десең алдырады екен да бұнышы. Жоқ, ақтөре, жарайды, сізге бермесе, тоқтаңызшы, сізге бермесе. Сен кредит емес, қорадағы малдарды ойландыршы, оларды да кішкене бүйтіп ары бер, жылжытамыз ғой, сатамыз. Жоқ, туған. Оны не үшін асырап жатыр? Мысалы, мен әкем айтады, е, мен үйленейін де, үйленемін, чотам қиналып қалмайсыңдар ма десем, ой, ей, ана малды не үшін асырап жатырық? Жоқ, сол малды сіз неге үй сатып алмайсыз, сол малды? Анау маған тұрмысқа шығатын адам ұқсап, кетші айналайын. Сен вообще түсінбедіңсіз. Мен аузым жаппашы, мен мынаяқта сөйлеп папам қарап отыр ғой. Жынды ма мен? Папам мақтап жатырмын ғой. Папам мақтап мақтап малын сатып үйленіп алайын. В общем, алла қаласа мал көппейді. Аллаға шүкір де. Онда былай істеңіз, мына жақта еңлік басқалардың қамын ойлап жатыр ғой, жетпегендерге сіздің малды сатып той жасаймыз. Жоқ, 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 ондайға сразу қол қоймаймын, яна ханым, айта қойын. Бұл өз малым, өзіме, алла қаласа. Ол сіздің де малы емес қой, әкеңіздің малы. Енді менің әкем шығар ол. Бір көршінің әкесі ұқсап бір әкем. Так что үйленеміз, яна ханым, нормально. Мал көп пе? Жетеді, че там бір қозы, че там іле бұзау. Жоқ, рахмет, айналайын, тойыңызға барсақ, сол бізге ең үлкен қуаныш болар, бұйырса.